Қолдарына қағаз қалам ұстаған ардагер сәулетшілер киелі Қошқарата өзенінің бүгінгі жайын көріп, қуаныш сезімдерін жасыра алмады. Өткендерін еске алып, өзенде талай шомылғандарын, шөлдерін басқандарын еске алды. Ал олардың шәкірттері өзен жағалауын одан әрі көріктендіру үшін ойларын қағазға түсіріп жатты. Қазір мынаның түсі қандай судың? Иә, бас жағында көресіз. Жақсы. Біз тазалап келе жатқан жердің бәрі уже су ағарып жатыр таза. Екі жағына габион ол бетоннан жақсы. Габионның іші тас толады, дышит земля. Екі жағына габион, асты қиыршық тас. Жақсы. Солай енді келе береді бір. Қошқарата өзенінің екі жағалауын көріктендіру жұмыстары қарқын алған. Кезінде заңсыз салынған әжетханалар мен қора қопсылардың көпшілігі сүрілген. Мемлекеттің мұқтаждық үшін алынады дегендерге ғимаратын бергісі келмегендер жобаның жүзеге асып жатқанын көріп көндіккен секілді. Қалай, дұрыс болды ма тазалық су? Шомылып жатсыңдар ма? Иә. Бұрын шомыламайтын едіңдер, алай болады. Бұрын ой, басшағына бар шомылатын едіңдер, ар жағына. Мен сендерді көргем. Көп ана көпірдің площадьтің ар жағына бар шомылатын едің. Қазір енді бармайсың, осы жерде шомыла беруге болады. Игі бастамасын аяғына дейін жеткізуді көздеген облыс басшысы өзен жағалауындағы құрылысты жеке қадағалауына алыпты. Айтуланша, миллионнан астам тұрғыны бар Шымкентте демалыс орындары жеткіліксіз. Ендігі жоспар Шымкент каналының жағалауын абаттандыру, Асанбай Асқаров және Бейбітшілік көшелеріндегі арбаттың құрылысын бастау. Кеше 9 майда мен көрдім халықты. Дендропарк пен ана Наурыз паркіне сыймай жатыр. Ол жерге ешқашан сыймайды. Ол екеуіне Шымкент емес, Түркістанның халқы сыймайды, баратын болса. Шымкентке сондықтан мы должны разгрузить везде. Везде. Енді анау Асқаров пен Бейбітшілік жасасақ, Бекет Батыр бітті, сосын микрорайондағы ана каналдың бойы. Это где-то 20 километр получается. Өзен жағалауын аралап шыққан облыс әкімі жас сәулетшілердің ойын тыңдады. Көңілден шыққан жоба болса, жүзеге асыруға дайын екендігін жеткізді. Нұрлан Күдерұлы, Мейірбек Төлебаев, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.